айтпақшы, өткенде қыз не істедің? Қай қызды? Ей, кафеде танысқанша. Кафеде мен күнде қызбен танысам ғой, қайсын айтып тұрсың? Ей, танысаса бүйінге алып кеттің ғой, қысқа еп киген қыз. Е, ана қыз ба? Ол қыздың шаруасын сол күні тындырдық қой біз. Жүреміз бе, е, соғыз? Е, құлысың е. Шаруаңды бітіріп алып тан бейіп отырсың. Енді? Ай қарап жүрмейміз ғой. Рахатын көрмесең несі қызық оның? Бізді де таныстырып қойсайсыз сол қыздарыңмен. Таныстырам. Бізде қызығын көрейік. Бір ғана. Жігіттер, осы басымыз қосылып қалса іріген шіріген әңгімелерін қойсаңдаршы. Ол да біреудің қарындасы шығар. Мынау да. Енді жүрейік енді көшеде. Әр қызды қарындасым деп. Е, олар аға деп сыйлап отыр ма? Несіне жанашыр боласың сен? Жігіттер, бұларың дұрыс емес. Істеген күнәмен мақтануға болмайды. Ой, басталды. Қош әйтер осы сен аға. Ақыл айтып шыға келесің әйтер. Ассалаумағалейкум ағайын. Білеміз ғой, білек күшіне сенген, сүйексіз тіліне сүйенген мынадай жігіттер қаншама қыздың обалына қалып жатыр. Иә, бастары қосыла қалса кім қанша қызды алдап, сорлатып кеткенін айтып мақтанатындар өзге ғаламшарлық емес, өз адамдарымыз. Біріміздің ініміз, ал біріміздің ағамыз. Аға демекші мынадай әр төмен етектінің әлсіздігін пайдалануға шебер жандарда бір қыздың ағасы бәлкім інісі. Бірақ өзін аға ретінде қарындас алдында, әпке алдында жауапкер сезінетін жігіттер бар ма? Әрине бар. Бірақ бұл сондай құбылмалы сезім. Өйткені кездейсоқ қызды алдауға құмар кей жігіт тап сол сәтте неге өз қарындасын туыс жұрағатын ойламайды дейсіз ғой. Бұның себебі арда жатыр екен. Сонау бала кездегі тәрбиеде кеткен ақау келе-келе осындай арамзалыққа, немкеттілікке соқтырады екен. Ендеше бүгінгі тақырып аға мен қарындастың қарым-қатынасына арналады. Жігіттер мен қазір келем, иә? Кеше түнде мен де бір қызбен кездестім ғой. Қош. Тамаша қыз екен, бар ғой. Ұят, сұят деген бәрін жинап қойған заманауи қыз. Не, басы мен саған кеше түні бойы хабарластым, бар ғой. Телефон көтерген жоқсың ба? Телефон әлгі қызда кетіп қалыпты. Сол бүгін тағы кездесіп, көңіл көтеріп, бір жылы тағып келемін ғой. Жарайсың е? Аты кім? Аты Жаңыл. Керемет қыз бар ғой. Ең бастысы жігітпен қалай сөйлесу керектігін біледі. Бір ерекшелігі оның бетінде қалы бар. Жаңыл дедің батын? Е? Бетінде қалы бар дейсің ба? Е? Мен сені танисың ба не оны? Қайда оқиды? Экономист ба? Әйтеуір ақша санайтын бір жерде отыратын қыз болу керек. Бірақ мамандығын аса ұнатпайды. Актриса болғысы келіп жүр. Оу! Сабақ қайда? Шаруам болмасын. Оу, жетіскен екенсің. Сені білдей бір экономист болады деп бәріміз ақша төлеп оқытып жатырмыз ғой. Ай, я не просила. Бәрібір сен ештеңе шықпайды бірақ. Басыңды ауыртпай кетші сен, а? Мен бәрібір актриса боламын. Мен мықты режиссермен таныстырамын деп ауызын ұрып, пайдаланып, рахатты көрдім ғой. Мен де осал емеспін ғой. Құрметті көрермен, бұл мысалды сіз білесіз. Біраз жыл бұрын көрнекті хикаят түрінде таралған осы оқиғаны бүгінгі тәлім трендте не үшін келтіріп отырмыз? Өйткені кей жанның іші білгенмен сыртынан дауыстап айтуға қорқатын, өмірде болуы әбден мүмкін мысал осы. Кез келген жаман істің артында өтеуі бар ғой. Бар. Мәселе оның қашан келетінінде және кімге келетінінде. Әйтпесе қыздың ары дейтін ауыр жауапкершілікті аяққа таптаудың салдары не өзіңіздің, не туыстарыңыздың алдынан шығатын аксиома. Міне өздеріңіз көргендей, әлгінде біреудің қызын алдап, аузын айға қараттым деп отырған кейіпкеріміз өз қарындасы жайлы сойқан жайтты естігенде есінен танып қала жаздады. Неге? Намыстан ба, әлде өзімшілдіктен бе?
Телефон әрі қызда кетіп қапты. Сон бүгін тағы кездесіп, көңіл көтеріп. Кешетінде мен де бір қызбен кездестім ғой. Қош! Тамаша қыз екен, барған. Өте қасіретті, тіпті жауыңа да тілемейтін сәт. Кім өз бауырын жамандыққа қисын, кім өз қарындасын жеңіл жүріске барады деп ойласын. Бірақ ағаның қамқорлығын көрмеген қарындастан не сұрайсыз? Кім кінәлі? Әрине бірінші кезекте аға кінәлі. Қарындастың арын қорғай алмаған аға ертең отбасын ұстап тұратын, өз әйеліне айтқанын өткізетін отағасы болады дегенге сену қиын. Осыдан кеп түрлі бақытсыздық, суицид, тағы да басқа сорақы салдарлар орын алады. Жоқ. Нендей жағдай болса да суицидке орын жоқ. Адам бұлай проблемадан құтылам деп ойламасын. Өмірді берген Алла, ал оны өз қолыңмен қиюға хақың жоқ. Бір қорлықтан құтылам деп мәңгілік азапқа тура тартуыңызға болмайды. Ендеше осы тығырықтан шығатын жол қайсы? Бар. Әлбетте шығатын жол бар. Ол алдымен әуелгі тәрбиеде. Біз неге қарапайым дүниелерді ұмыта береміз? Тәрбие дегеніміз тағы сол күнделікті тұрмыс емес пе? Қызым, сырттан әкеңмен ағаң келді. Барып ағаңның киімін ілісуге көмектес. Сұрай ма? Жарайды. О, жаным сол. Сен менің киімді көтере алмайсың ғой. Ол ауыр. Ағаңдікін ала ғой. Бәрекелді. Қалайсыңдар? Жақсы. Дала суық екен, тоңып қалдық. Жүр, балам. Біз балаларымызды бір-бірімен бәсекелестік үйретеді екенбіз. Әне ағаң жақсы оқиды, сен болсаң үш алдың. Немесе міне, әнің спортқа барып жүр, ал сен уақытыңды бос өлтірудесің. Осы сынды тек өзара бәсекеге арты көре алмаушылыққа апаратын тәрбиенің тәсіліне баймыз. Бірақ біз балаларымызды өзара бауырмал, жанашыр болуына мән бермейді екенбіз. Бір құрсақтан шықса болды, олар табиғи түрде жақын болып кетеді деген ойға алданып қаламыз. Ал негізі олай емес. Анасым. Ау. Мен шешпенісім. Мансур, тұра қой, қарындасыңа көмектес. Өзі шештің де, мен емес қой байлаған. Мансур, ол кішкентай қыз қой, қолының әлі келмейді. Сен жігітсің, одан да сен тұрда қарындасыңа көмектес. Қане, жүре қой, көмектесейін. Дұрыс, баланы бірте-бірте осылай тәрбиелеу керек. Бәрі біз ойлағандай бірден болып кетпейді. Бір-бірінен қамқорлық осындай майда шүйде күнделікті тұрмыстан көрініс табады. Балам, қазір біз қонаққа барамыз. Қарындасыңа қарайлап жүр. Ешкім ренжітіп жүрмесін. Сен оның ағасысың ғой? Иә. Yeah. Сондықтан Айша қарындасыңа қорған болуың керек. Жарайды әке. Келістік қой? Иә. Yeah. Жарайсың.
Ал сен, ағаң айтқан тыңда, ол сен үлкен ғой. Егер ағаң айтқан тыңдасаң, өскенде ақылды, әдепті қыз болып өсесің. Жарай ма? Міне, бала тәрбиесіндегі осындай қарапайым дүниелердің болашақта атқарар рөлі зор. Ағаңнан сұра, мына алманы ағаң саған сақтап қойды. Ағаң берді, ағаңа айт. Осы сөздерді бойына сіңіріп өскен қыздың келешекте ағаға, тіпті ер азаматқа деген құрмет артпаса кеммейді. Ал ұл балаға тіпті кішкентай болса да, қарындасыңның аяқ киімін кигіз, қарындасыңа қарап жүр, қамқор бол дегенді жиі айтса, ол да өзінің ағалық функциясын қалтқысыз орындайтын нағыз азамат болып шығады. Қане, менің балапандарым қайда? Ей, жандарым сол. Қалайсыңдар? Жақсы. Қане, келе ғой қызым. Алдымен өзіңе алып келген мына сыйлығымды берейін. Мына ойыншықты саған алып келдім. Рахмет. Қалай? Ұнай ма? Иә. Ей, жан сол. Ақылдым ғой. Келен балам. Сен қарындасыңа қамқорсың ғой? Иә. Сондықтан саған арнайы керемет садақ алып келдім. Қалай, ұнай ма? Иә, рахмет әке. Ей, жандарым сол. Жақсы әке, ұл мен қыздың тәрбиесіндегі айырмашылықтарды да бір кісідей сезінеді. Тіпті сырттан келгенде сыйлықты алдымен қыз балаға беруде үлкен мән бар. Қыз нәзік жаратылған, оның көңілі тез түседі, тез көтеріледі. Сондықтан ұлға қарағанда қыз баланың көңілін табуға құлшынып тұру керек. Және соны қыздың өзі де сезініп өсуі шарт. Тағы бір айтатын нәрсе, мүмкіндік болса, қаршадайынан бастап қыз бен ұлдың төсегін бөлек салған жөн. Қыз бала қызша ойнап, ұл ұлша ойнап, екеуі өз орындарын толық сезіне білулері керек. Қызым, ауырларын ағаң көтерсін. Сен одан да барып, ағаң төсегін жина, содан кейін кір киімдерін кірге таста. Жарайды. Балам, сен мына кітаптарын жинастырып болғаннан кейін қарындасыңа көмектес. Жарай ма? Қарындасыңа ұштап бер. Осындайды көріп өскен қыз баланың болашақта еркекке деген көзқарасы айқын қалыптасады. Ол әке мен ағадан көрген жанашырлық арқылы өрістейді. Кейін тұрмысқа шыққанда да ер азаматты құрметтеуге және өзі де құрмет көруге бейім тұрады. Өзін сыйлата алатын, өзі де сыйлай алатын ибалы келіншекке айналады. Ал ер азаматтың болашақта әйелінің жан дүниесін түсініп тұруы, қамқор болуы да үйдегі тәрбиеден қалыптасатын мінез. Қарындастарының жайына уайымдап, оның мәселесін өзінікіндей көріп, жанашып тұратын баладан ертең қоғамның жайын ойлайтын тұлғасы биік азамат қалыптасады. Қоғамда жігіттердің қыздарды сыйламауы көрінісі көп көрініп жатады. Қазіргі таңда екі қыз төбелесіп жатса, соны ұлдар түсіріп жатады, соны мақтан тұтады. Мен ойлаймын, бұл жерде мақтанатын түгі жоқ, бұл жерде керісінше жылауымыз керек. Сондай кездерде жаның ашиды, жүрегің ауырады. Бізде қазақта айтады ғой, қызды біз қонақтай күтіп, өйткені 18 жасқа дейін қонақ, ары қарай ол тұрмысқа шығатын басқасы бар. Елімізді қорғайтын ер азаматтар, бірақ үйдегі шаңырақтың отын жағып отыратын ол әйел азаматтар. Сондықтан барлығымыз аналарымыздан туылдық. Сондықтан әйел адамды қатты құрметтеу керек деп өзім ойлаймын. Егер де әлдеқайда қыз бала өзіне берік, намыс қой, сондай бір тәрбиесі жақсы, сондай қол жеткізбес болса, ер азамат оны құрметтеуге мәжбүр болады. Сені білдей бір экономист болады, бәріміз ақша төлеп оқытып жатырмыз ғой. Ай-ай, не просил? Бәрібір сен ештеңе шықпайды бірақ. Басыңды ауыртпай кетшісің. Осы сахнада ағаның аға құрлы, қарындасының қарындас құрлы құрметі жоғын байқадық. Айтпесе Сағат қарындасына осындай сөздер айта ма? Ал қарындасы жаңылда жетісіп тұрған жоқ. Неге? Өйткені бұл екеудің бала кездегі тәрбиесінде жоғарыда біз келтірген қарапайым дүниелер болмаған. Ол өзін аға сезінбеген, қыз өзін қарындас сезінбеген. Ақырында бұлар ит пен мысық секілді ә десе мә десіп, арпылдасып өмір сүріп жатыр. Бір жатырдан шықты демесеңіз, бір-бірінің жан дүниесін ойлау, қамқор болу былай тұрсын, бейне бір күндестер секілді ұрсады. Ұят тіпті қасірет. Бұл нәрсе біздің қоғамда бар ғой. Ал болмас үшін тәрбиені бесіктен бастау керек. Қолдан сусып кетсе, көрген қорлық осы. Айтпақшы, өткенде қыз не істедің? Қай қыз? Кафеде танысқан ше. Қыздармен күнде танысам ғой, мен қайсын айтып тұрсың? Өздерінде қарындастарым бар ғой жігіттер.
сол қыздың орнына өздерінің қарындастарыңды қойып көріңдерші, қалай болады екен? Кетші, қайдағын айтпай. Не деп отыр мынау? Әні көрдіңдер ме? Өздеріңе келсе шоршып түсесіңдер. Осы жаман жолды өз аналарың мен қарындастарыңа тілейтін бе едіңдер? Қайдағын айтпашайсың, аузың өйлеген оттамай. Жынды ма? Ендеше өзгенің де қызына тиіспеңдер. Олар да біреудің қызы, болашағы ғана емес пе? Рахмет айналайын. Қоғамдағы жаман жүрістің азаюына, тіпті тыйылуына әр азамат жауапты. Әр жігіт өзін тыйса, кемі бір қыздың бақытты болуына себеп болады. Ал қыз ұлттың болашағы анасы. Халықтың көктеуі өсіп өнуі қыздардың арына, қарындастың кіршіксіз абыройына байланысты. Сосын бар ғой, жігіттер, бас қосып жиналғанда азамат басыңызды қор етіп, қыздарды әңгіме қылып, кімнің қанша бойжеткенді алдағанын айтып мақтануды қою керек. Бұл бір жаман әдет. Жігіт қай жағдайда да жігітше болуы керек емес пе? Сәке, әлгі шаруа не болды? Уақыт өтіп жатыр, тездетсеңізші. Оны бастап қойған. Тек мына қарындасым мәселелерімен қол тимей жатыр аз бас. Не мәселе? Көмек керек болып жатқан жоқ па? А, жоқ. Рахмет, жақсы жаңалық қой жігіттер. Қарындасым күйеуге шығайын деп жатыр. Жаңалық сенде екен ғой. Иә. Айтпақшы, жақында мен бір мақала оқыдым. Елімізде шағын кәсіпкерлікке байланысты біраз заңдар қабылданыпты ғой. Иә, мысалы, біздің елдің табыс салығы өзге ең дүрілдеген мемлекеттерге қарағанда біршама аз екен, ә жігіттер? Иә, оның рас. Өткенде елбасымыз Америкаға барған кезде Трампқа айтты ғой. Сендер қабылдап жатқан салық реформасын біз 5 жыл бұрын қабылдап қойғанбыз. Дұрыс айтасыңдар жігіттер. Біздің елде бар ғой, табыс салығы 10%. Ал мынау дамыған елдердің біразында 60%-ға жетеді екен. Ойлап қараңдаршы, 60%. Бұл деген таза тонау ғой, иә. Сұмдық қой бұл деген. Айтамын деген адамға әңгіме көп. Білемін дегенге білім ұшан теңіз. Тепсе темір үзетін жігіттердің алқа қотан жиналғанда құратын кеңесі осы іспетті болса қанекей. Қарындастың арын қызықшылай қорыған небір ағалар осы қоғамның тіреуіштері секілді. Солардың парасаты, солардың қамқор мінезі мыңдардың көңілін нұрландырып, талай отбасының бақытына себеп болуда. Ендеше қарындасы аяулы, ағасы айбарлы болған қоғам ешқашан кері кетпейді. Керісінше алға дамып, өркендей түспек. Бізге тәрбиенің тетіктерін тыстан іздеудің қажеті жоқ. Бәрі өз дінімізбен дәстүрімізде тамырымызда жатыр. Тек соны түртіп оятсақ жеткілікті. Осы пікірде бүгінгі тәлім трендті тәмамдаймыз. Сау саламатта болыңыздар.